қанатымын астына алып отырған балапаныма қотүркілер алыс салып жатыр екен. Бірақ жүректердің бәрі сенің қолында, Алла. Менің балапанымнан жүрегін туралықтан, ақиқаттан алыстата көрмеші, Алла. Алыстата көрмеші. Теріс діни ағымның жетегіне ілескен адам атана, туған, туыс, достарынан безінеді. Бар байланысын үзіп, өзіне орта жасап алады. Құқық қорғау органдары мен әкімдік қызметкерлері қатысқан семинарда ата жолынан безінген перзент пен теріс діни ағымнан опық жеген келіншектің оқиғасы сахналанды. Білікті мамандар осылайша теріс діни ағымдармен ақпараттық күрес жүргізудің тиімді жолдарын үйретуге тырысуда. Адам күн сайын кірсе бір жаңалық алып отыра алады. Мысалы, соның ішінде өз муфтият кезет деген ресми сайт бар. Одан кейін мынау дін істері агенттігінің e-islam.kz деген ресми сайты бар. Одан кейін жаңағы масхаб кезет деген танымал сайт бар, азан кезет деген сайт бар. Сол сияқты әр облыстың жаңағы атын атап, соның мешітінің ресми сайты деп кіретін болсаңыз, сол мешіттің жаңағы ихсан кезет, иман кезет, тақуа кезет деген сияқты көптеген сайттар бар. Айта кетейік, мұндай семинар бұған дейін діни бірлестік өкілдері мен мектеп мұғалімдері үшін өткізілген еді. Жәнібек Нұрыш, Амантай Әуелбеков, Ерболат Сұлтаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.